Жалғастырайық. Ақтөбеде көлік коллапсы. Облыс орталығында жолаушыларды тасымалдайтын екі кәсіпорын бар. Бүгін бірінің жүргізушілері жұмысқа шықпай қойды. Олар жуырда енгізілген электронды төлем жасау жүйесін алып тастауды талап етіп жатыр. Бүгін Ақтөбедегі қоғамдық көліктердің көбі жұмысқа шықпады. Салдарынан мыңдаған тұрғын діттеген жерлеріне уақытылы жете алмады. Қазір мекеме басшылығы кінәлі жүргізушілерді анықтап жатыр. Мінекей өздеріңіз көріп тұрсыздар, жүзге жуық автобус қаңтарылып тұр. Қаладағы аялдамаларда бүгін адам көп, өйткені автобус жоқ. Сондықтан тұрғындар амалсыз такси тоқтатуға мәжбүр. Олар болса бағаны аспандатып жіберген. Ал басқа кәсіпорынға тиесілі автобустарға адам лық толған. Яғни санитарлық талаптарды ескеріп жатқан ешкім жоқ. Таксимен келдік, таксилер мынандай ақша сұрайды. Таксиге не істейміз? Таксиге де енді автобус болмаса пришлось, а таксиге мінуге. Күтемін, бір сағат болды уже күткеніме. Таксиге ақша жоқ. Ақтөбеде электронды төлем жүйесі 31 мамырда енгізілді. Сәйкесінше жол ақысы да өсті. Автобус жүргізушілері бұрынғыдай күнделікті түсетін ақшаның бір бөлігін қалталарына баспай, шамамен 200 мың теңгеге дейін жалақы алатын болып шешілген. Мұнымен қызметкерлер келіспей бірнеше рет әкімдікпен мекеме басшылығына талап қойды. Жүргізушілердің көпшілігіндегі қарыздары бар, және де карточкалар жабылған, сол себептен де және де алимент көп жылдан бері төлемеген кредиттері бар, яғни сол себептен де олардың есеп шоттарына түскен айлық көзінің барлығын өздерінің жаңағы кредиттеріне ұстап қалып, сол себептен жүргізушілер наразылық білдіріп жатыр. Бүгін мекемеге тиесілі 150-ден аса автобустың 80-і жүрген жоқ. Кәсіпорын басшылығы қазір жүргізушілер арасына іріткі салып, үлкен шығын келтірген кінәлілерді анықтап жатырмыз дейді. Қазір желіде 52 автобус жүр ғой. Соларға звондап, қайтыңдар, бізді қолдаңдар дегендей сияқты мәселелер мен звоноктарын тіркеп, жаңа ұйымдастырушыларды анықтаудамыз. Егер толық мәнді ақпарат жинағаннан кейін әр жүргізушіге шарасын береміз. Тәртіптік жазадан бастап, мына бүгінгі күні линияны срыв жасаған үшін, автопаркты табыссыз қалдырған үшін соның барлығы есепке алынып. Кәсіпорын басшылығының айтуынша, жүргізушілердің көбі әлі күнге дейін төлем карталарын алмаған. Оларға жалақы бұрынғыдай қолма-қол берілмейтінін алға тартады. Ал әкімдік өкілдері қазір жаңа тасымалдаушы мекеме іздеп, келіссөздер жүргізіп жатқандарын хабарлады. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбеден.